Бұрынғы советтік жүйенің қоластында болған екі мемлекетте екі түрлі жағдай Украинада миллиондаған халық Ресейге қарсы нағыз майдан ашықты. Киевтегі майдан алаңында билігін Европаға қарай бет бұруға талап етуде. Ал бұл уақыт Қазақстан халқы 23 жылдан бері билікте отырған елбасын ұлықтап бірінші президент күнін атап өтті. Қазақстанның жастары! Елбасының қолдайды! Осы уақытқа дейін 4-5 рет саяси көзқарас үшін айыппұл төлеп, бір мәрте 10 тәулікке қамалған қоғам белсендісі Инга Иманбай Киевтағы жастарға қызыға да қызғана да қарайтынын жасырмайды. Айтуынша, олардың алаңда атой салуы заңды, себебі Украинада Қазақстанда жасалмаған отарсыздану саясаты жүргізілді. Кеңестік қоқыстан құтылу процесі және оны жариялы түрде жастарға көрсету процесі ол үлкен тәрбие болды деп ойлаймын. Ол жастардың Кремльге жалтақтамауына, ол жастардың өзінің ұлттық сана сезімінің және өзінің ұлттық мемлекетін қорғау сезімі оларда әлдеқайда ерте пайда болды деп ойлаймын. Киевте қарапайым халықпен қатар танымал спортшылар да өз белсенділіктерін танытуда. Удар партиясының жетекшісі Виталий Кличкомен қатар саясаттан тыш жүрген әлемнің абсолютті чемпионы Владимир Кличко да майданнан табылды. Мен, егер керек болған жағдайда, егер маған айтса, керек осы мәселені шешу керек дейтін болса, онда мен шығам. Қазақтың даңқты боксшысы Украинаның майданына емес, керек болса ұлт үшін Қазақтың алаңына шығуға дайынмын дейді. Украинадағы қазіргі саяси жағдайдың оңды шешілуіне тілектес, сондай ақ алдағы сайлауда үлкен Кличконың президент болуына тілеулес екендігін де жасырмайды. Алайда батысқа бұрылған көштің кері қайтқандығы дұрыс дейді Ермахан Ыбрайымов. Украинаның жаңағы Еуроодаққа кіргені дұрыс па, әлде бізге кеден одағына кіргені дұрыс па деп. Енді ол өздерінің қалаулары, ал меніңше маған кесе. Енді Украина айтады ғой, біздің бұрынғы Совет одағының бір республикасы болғандықтан бізге болысты кеден одағына қарай қараса деген ойым ғой. Сонда енді қандай ұтымды жағдайда болатына енді Украинаның халқы өзі білер. Дегенмен де мысалға біздер олар анаяқа Евросоюзға қарап кеткен жағдайда олардың мысалға шығаратын тауарлары Европада не емес қой, өтімді емес. Майдандағы саяси температураны Океан Элзи рок тобының жаңа әні де қыздырып тұр. Бұл топтың әндері тіптен майданда тұрған жастардың әнұранына да айналды. Ал Қазақстанда аса танымал Музарт тобының әншісі Сәкен Майғазиев ұлт жолында біздің де өнерпаздар тартынып қалмақ емес дейді, алайда тыңдар құлақ жоқ деп налиды. Жерасты қазбалары ол онсыз да кетіп жатыр, онсыз да таралып кетіп жатыр, біздің рұқсатымыз сызақ. Біздің пікіріміз ол жерде рөл ойнамайды да керек болатынбыз. Қазақстан билігі өз таңдауын жасап та қойды. Қазақстанды қол астына алған Ресей кедендік одақты былай қойып, енді Евразиялық парламент туралы сөз қозғай бастады. Ал президенттің о бастағы қарсыласы Серікболсын Әбдіден елдегі авторитарлық жүйенің басты себебін былайша түсіндіреді. Ашуланып отырып айтты дейді, мен бұл жерден өлмей кетпеймін. Егер мені кетірем деген халық болса, қарсы салам деп айтты. Оны мен естідім. Қазақстанда алда Жаңаөзен қырғынын еске салатын тәуелсіздік күні келе жатыр. Ал қоғам бірінші президент күнін атап өте сала жаңа жылға дайындыққа кірісіп кетті. Украина халқы болса, үкіметін отставкаға кетірмей тынышталмақ емес.